Ресейде екінші дүниежүзілік соғыста қаза тапқан қазақстандық жауынгерлердің сүйегі табылды. Жетісу облысында туған Филипп Поросенко мен солтүстік Қазақстанның тумасы Иван Сурнин 1942 жылы Ржев түбіндегі қанды шайқаста қаза тапқан. Жауынгерлер жуықарада Қазақстанға жеткізіліп, туған өлкелерінде жерленеді. Атамның аманаты қоғамдық бірлестік өкілдерінің айтуынша, 5 жыл ішінде соғыс жылдарында хабарсыз кетіп қаза тапқан 2,5 мыңнан астам қазақстандық анықталған. Бүгінгі таңда бізге майданға кетіп, оралмаған туыстарын іздестіріп жүрген азаматтардан 7000-нан астам өтініш түсті. Сондықтан бұл жұмыс жалғасады. Қазір елімізден соғысқа аттанған 7 жауынгердің сүйегін сәйкестендіру жұмыстары жүріп жатыр. Туыстары табылмаған отандастарымызды да елге жеткізу үшін келіссөздер жүргіземіз.